Осы ретте ұлттық құрылтайдың маңызы жөнінде Жақсыбек Құлекеевпен сұхбаттасақ. Қайырлы күн Жақсыбек Әбдірахметұлы, бүгінгі келелі кеңесте жалпы көтерілген қандай мәселеге басымдық берер едіңіз? Саламатсыздар, құрметті телекөрермендер. Жалпы мен мына Атырауда болып жатқан құрылтайда әлеуметтік экономикалық секцияда болдым. Осыдан 1-2 ай бұрын алдын ала кездесу болып, сол жерде 44-45-тей ұсыныстар көтерілген болатын. Біріншіден жиналыс басталған уақытта осы жиналыстың модераторы біздің вице-премьеріміз Тамара Қасымбекова, Қасымбековна сол осының алдындағы көтерілген мәселелердің шешілу бағыты туралы қысқаша баяндама берді. Ал енді бүгінгі отырыстың өзінде қоғамда орын алып отырған көптеген әлеуметтік экономикалық мәселелер көтеріліп жатыр. Енді 40-қа жуық азаматтар бүгінгі сессияның отырысына қатысты. Енді өте ауқымды мәселелер көтеріліп жатыр. Олардың ішінде көпбалалы аналардың әлеуметтік жағдайын қорғау, мына балабақша, мектеп, одан да жоғарғы оқу орындарындағы проблемаларда айтылып жатыр. Соның ішінде көбірек айтылған мәселелердің бірі мына балабақшаларда жұмыс істейтін тәрбиешілердің жалақысын жақсарту. Бұл туралы президент тарапынан да бірсыпыра тапсырмалар берілген. Бұл тағы да көтеріліп жатыр. Ең көп көтеріліп отырған мәселенің бірі ауылда өмір сүріп жатқан халықтың тұрмысын жақсарту, ауылдың келбетін жақсартуға байланысты, ауыл жерлерде тұрғын үй салу мәселесін, ауылдың экономикасын көтеруге инвестиция тартуға байланысты бірсыпыра ұсыныстар айтылып жатыр. Жалпы көтерілген мәселелердің барлығы орынды әрі өзекті. Енді арғы айта беретін болсақ, әрине өте көп мәселе көтеріліп жатыр. Бір сөзбен айтқанда, көп көтеріліп отырған мәселелер онсыз да үкіметтің, президент әкімшілігінің назарында тұрған мәселелер. Өйткені президенттің әрбір баяндамасында осы әлеуметтік экономикалық мәселелерді шешуге нақты тапсырыстар беріп жатады. Сондықтан жалпы көтеріліп айтылып отырған нәрселердің барлығы орынды. Дегенмен де үкіметке немесе жоғары билікте отырған министрліктің азаматтарына тың бұрын айтылмаған проблемалар көтеріліп жатыр деп айтудың өзі қиын. Себебі кез келген көтеріліп отырған мәселелер ол бұған дейін де айтылып жүрген, біртіндеп шешіліп келе жатқан мәселелер. Бірақ осы құрылтайға қатысқан белсенді құрылтайдың мүшелері сол мәселелердің тезірек шешілуін өз тарапынан талап етіп отыр. Сондықтан тек мына мәселе ғана күн тәртібінде тұр деп айту қиын. Барлығының көтеріп отырған мәселелері өзекті мәселелер. Сондықтан бұлардың барлығы осы бүгінгі отырыстың нәтижесі бойынша хаттамаға кіріп, ертең тиісті министрліктерге үкіметтің назарына ұсынылатын болады. Сондықтан ол мәселелердің басым бөлігі осы жылдың ішінде, келесі жылдың ішінде өзінің орнықты шешім табады деген сенімдемін. Яға, дұрыс айтасыз, біздің тілшілердің айтуынша бүгінгі ұлттық құрылтайда студенттер мен жасөспірімдер спорт төңірегінде бірқатар ұсыныс пікір айтылды. Соның жалпы негіздерін айтсаңыз. Ол біздің спортқа байланысты, мәдениетке байланысты біздің сессиямызда болған жоқ. Ол түске дейінгі болған, сол мәдениет саласындағы сессияда көтерілді. Сондықтан мен енді жаңа әлеуметтік экономикалық сессияда болғандықтан мен соның төңірегіндегі әңгімелерді ғана айтып отырмын, оларға қатысқаным жоқ. Ол жерде де осы құрылтайға қатысқан, бүгінгі сессияның отырысына қатысқан белсенді құрылтай мүшелерінің орнықты сұрақтарды көтергені туралы менің сенімім мол. Олардың барлығы да бүгінгі хаттамаға кіріп, тиісті мемлекеттік органдардың назарына ұсынылатынына реті келгенде, уақыты келгенде олардың шешімін табатынына менің сенімім мол. Иә, осы құрылтайда талқыланған мәселелер оң шешімін табады деген үміттеміз. Сізге көп рахмет. Біз ары қарай жалғастырайық.